Армстер, Ферзя Льюет, Бадарламаса, студия Дараухан Тоумбаева. Агроуниркасты кишен субъектлерін инвестициялық субсидиялау бағдарламасы қайта іске қосылды. Инвестор ретінде ел аумағында инвестициялық салымдарды жүзеге асыратын агроуниркасты кишен субъектлері қарастырылады. Бұл туралы Қазагромаркеттен хабарлап отыр. Өткен жылы агроуниркасты кишен субъектлерін инвестициялық субсидиялау бағдарламасы аясында 1146 жоба бойынша 13,8 миллиард теңге сомасындағы субсидиялардың төленуі мақұлданды. Барлық жобалар 2014 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап іске қосылған. Былтыр мақұлданған өтінімдердің неғұрлым көп саны, ірі қара малдың тауарлы фермаларын кеңейту және техникалық жарақтау бойынша келген. 405 өтінім, 330 өтінім етті мал, қой, жылқы және шошқа шаруашылықтарын құру және кеңейту бойынша келіп түскен. Сүтті тауарлы фермаларды құру және кеңейтуге 112 өтінім түссе, жайылымдарды суландыру инфрақұрылымдарын салуға бұдан сәл аз өтінім келген, яғни 101. Алған субсидиялардың басым бөлігі суару жүйелерін құру және кеңейту жұмыстарына бағытталған 2,5 миллиард теңге. Ал көкөністер және жемістерді өсіретін кәсіпорындарды құрып кеңейтуге 1,8 миллиард теңге қарастырылған. Бағдарлама шарттарына сәйкес инвестициялық субсидиялар жобаны іске асыруға кеткен шығындардың 20%-80% дейінгі үлесін өтеуге бағытталған. Ал Қазагро ұлттық холдингі коммерциялық банктерден егін егу жұмыстарына өтініш қабылдауды тоқтатты. Оған себеп түсіп жатқан өтініштердің шамадан тыс көп болуы. Өтініш қабылдаудың соңғы күні 13 ақпан. Ауыл шаруашылығы кешені субъектілерін қолдау бойынша шараларды өткізу үшін ұлттық холдинг шамамен 60 миллиард теңге бюджеттік кредит бөлуді жоспарлап отыр. Бүгінге дейін екінші деңгейлі 10 банктен жалпы сомасы 86,9 миллиард теңгені құрайтын өтініш түскен. Қазақстанда төлем карталарының өсімі өткен жылы 4,4% құрады. Қазақстандық банктер 732 мың төлем карталарын шығарды. Еліміздегі жалпы карталардың саны 17,3 миллион теңгені құрады. Карталардың иесі 15,2 миллион адамға жетсе, өсім 2013 жылмен салыстырғанда 5,5%. Бұдан басқа қазақстандықтар дебетті карталарға басымдық беретін болып шықты. Олардың үлесі 2014 жылы 75,6% құраса, несие карталары 18,2%. 2013 жылғы қатынас 69,2% және сәйкесінше 21%. Сонымен қатар 2014 жылдың желтоқсанында қазақстандықтар сомасы 877,8 миллиард теңгені құрайтын 25,5 миллион транзакция жасаған. 2013-пен салыстырғанда өсім 25,3%. Қолма-қол ақшасыз есеп айырысу төлемдерінің саны мен сомасы 29,5%. Ал қолма-қол ақшаны шешіп алу бойынша жасалған операциялар 11,1%-ға жетті. 2015 жылдың 1-ші қаңтарындағы жағдай бойынша төлем карточкаларын шығарумен 28 коммерциялық банк айналысады. Венесуэла валютамен саудалау жүйесін толықтай өзгертеді. Алайда The Wall Street Journal болса, өзгерістер тек жеңіл-желпі болады. Ал бақылаудың сол бұрынғы қатаң тәртібі аса өзгеріске ұшырамайды дейді. Жаңа жүйе валюта айырбастаудың маржиналды жүйесі деп аталады. Оған сәйкес жеке және заңды тұлғаларға ақш долларын еркін түрде сатып алуға және сатуға рұқсат беріледі. Айта кетейік, бұған дейін доллармен қандай да бір операция жасау мемлекеттің қатаң бақылауында болған. Жаңа валюталы саясат үш айырбастау курсының жүйесін ұсынады. Біріншіден, үкімет айырбастау курсын 1 ақш долларына 6,3 боливар деңгейінде ұстанады. Ол мемлекеттік операциялар үшін пайдаланылады. Негізінен, азық-түлік пен дәрі-дәрмек импортына. Екіншіден, бүгінгі доллар саудасындағы екі жүйе бастапқы курсы долларына 12 боливарды ұстанатын бір ғана сикат негізіне айналады. Бұл жүйе бойынша валюта сатып алу тек қана бизнестің бірнеше саласына рұқсат етіледі. Мәселен, туризм, не болмаса, көлік өндірісі. Үшіншіден, еркін курсты нарық құрылады. Кейбір сарапшылардың айтуынша, бұл боливардың жартылай девальвациясына келуі мүмкін. Соңғы уақытта қара нарықта 1 долларға 190 боливар сұнған жағдайлар жиілеп кеткен. Мамандар бір ауыздан, мұндай жаңа жүйе Венесуэла экономикасына аса көмектеспейтінін алға тартады. Бүгінде бұл ел бүкіл әлемде инфляция көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. Бір жағынан қарағанда бұл шаралар шетелдік компанияларға Венесуэладан долларда сақтаған активтерін шығаруға мүмкіндік береді. Есеп бойынша елде 11 миллиард доллар тысқа шыға алмай жатыр. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын деген тілекпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.